Қайырлы күн, оқушылар! Бүгін бізде математика сабағы, екінші сынып, үшінші сабақ. Тақырыбымыз: екі таңбалы санның разрядтық құрамы. Бірінші есеп. Екі таңбалы сандардың разрядтар кестесіне қара. Әр санның ондықтары мен бірліктерін ата, сандарды жаз. Кестеде бізде ондықтар, екінші разряд бірліктері, бірліктер, бірінші разряд бірліктері, санның оқылуы және санның жазылуы берілген. Бірінші бізде ондықтар 2, бірліктер 9. Санның оқылуы 29, санның жазылуы 29. Екінші ондықтар 4, бірліктер 7, 47 оқылуы, жазылуы 47. Үшінші ондықтар 7, бірлік 8, оқылуы 78, жазылуы 78. Екінші есеп. Мәдидің туған күні қыркүйек айының нешесі? Осы санды ата және оны разрядтық қосылғыштардың қосындысы түрінде жаз. Күнтізбеде бізде 17-сі қызылмен белгіленіп тұр, яғни Мәдидің туған күні 17-сі. Оны разрядтық қосылғыштардың қосындысы түрінде жазатын болсақ, 17 тең 10 қосу 7. Қай цифр бірліктер, қай цифр ондықтар? Бізде бір ондық болып табылады, жеті бірлік болып табылады. Екі таңбалы санды разрядтық қосылғыштар түрінде жазуға болады. 10 және 7 разрядтық қосылғыштар болып табылады. Үшінші есеп. Санның разрядтық қосылғыштарын тап. 98 санның разрядтық қосылғыштары 90 және 8. 46 санының разрядтық қосылғыштары 40 және 6. 39 санның разрядтық қосылғыштары 30 және 9. Төртінші есеп. Сандарды ата. Әрбір санда неше бірлік бар? Төрт ондық, сегіз бірлік, 48 саны. Үш ондық, үш бірлік, 33 саны. Бес ондық, нөл бірлік, 50 саны. Жеті ондық, төрт бірлік, 74 саны. Бесінші есеп. Мысалдарды шығар. 12 қосу 7 – 19, 18 азайту 6 – 12, 20 қосу 80 – 100, 90 азайту 60 тең 30 шығады. Алтыншы есеп. Сәйкестендір. Ауызша теңдеу берілген және теңдеуді оқу берілген. А нұсқасы: 17 мен белгісіз санның айырмасының мәні 7-ге тең. Ол бізде екінші теңдеуге сәйкес келеді. Ә нұсқасы: белгісіз сан мен 7-нің қосындысының мәні 17-ге тең. Ол бізде бірінші теңдеуге сәйкес келеді. Б нұсқасы: 7 саны белгісіз саннан 10-ға кем. Ол бізде үшінші теңдеуге сәйкес келеді. Жетінші есеп. Аружан бірінші жолға 13 цифр, ал екінші жолға одан екі цифр кем жазды. Аружан екінші жолға неше цифр жазды? Шартын құрып аламыз. Бірінші жол бізде 13 цифр, екінші жол белгісіз, бірақ бірінші жолдан екі цифр кем. Шешуі: 13 азайту 2 тең 11. Жауабы: Аружан екінші жолға 11 цифр жазды. Сегізінші есеп. Екінші разрядтың үш бірлігінен және бірінші разрядтың бес бірлігінен тұратын санды разрядтық қосылғыштардың қосындысы түрінде жаз. Ол бізде 35 саны. Разрядтық қосылғыштардың қосындысы түрінде жазатын болсақ, 30 қосу 5. Тоғызыншы есеп. Менің туған күніме достарым қонаққа келді. Самат Айдостан кейін, ал Айдос Жанардан кейін келді. Әлия Саматтан бұрын келген жоқ. Қонаққа кім кімнен кейін келгенін анықта. Яғни бізде Самат Айдостан кейін дейді, алдыға Айдос түседі. Одан кейін ал Айдостан Жанардан кейін келді дейді. Яғни бірінші орынға бізде Жанар шығады, одан кейін Айдос, одан кейін Самат. Әлия Саматтан бұрын келген жоқ дейді. Сонда бізде ең соңында Әлия келген екен. Ең кіші екі таңбалы сан 10, ең үлкен екі таңбалы сан 99 болып табылады. Балалар, осы сандарды есте сақтаймыз. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар, балалар! Каналға тіркеліп, лайк басуды және достарыңмен бөлісуді ұмытпаймыз.